Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз осындай әдемі пирог пісіретін боламыз. Алдымен ыдысымызға жылы сүтті құямыз, және де оның үстіне 4 ас қасық шекер саламыз, және де 1 шай қасық ашытқы, яғни дрожж саламыз. Жақсылап шекер ерігенше араластырамыз. Оның үстіне 50 грамм ерітілген сары май құямыз. Кейін 1 жұмыртқа қосамыз. Барлығын жақсылап бір араластырып аламыз. Енді үстіне ұн қосып, қамыр илейтін боламыз. Толық құрамы описание бөлімінде жазылып тұрады. Қазақша контентті қолдап, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент жазып, және де видеоларымды жіберіп алмас үшін колокольчикті басып қойыңыздар. Рахмет! Міне осындай жұмсақ әдемі қамыр шығады. Енді бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Көріп тұрғандарыңыздай қамыр әдемі болып көтерілді. Кішкене қамырды бөліп аламыз, бетін әсемдегенге керек болады. Енді қамырды жақсылап жайып аламыз. Қамырды жайып болған соң, осындай қақпақ немесе тарелка қойып, шетін осылай дәл видеодағыдай кесіп шығамыз. Енді кесілген қамырларды дәл видеодағыдай өріп шығамыз. Шет-шетін жақсылап жабыстырып қоямыз, себебі пісірген кезде ашылып кетуі мүмкін. Енді кішкентай қамырды жайып аламыз. Менде осындай арнайы кескіш бар, мен осымен кесемін. Егер сіздерде бұндай болмаса, жай ғана қамырды тіке кесіп, тор ретінде бір-біріне өріп қойсаңыздар болады. Салмасына мен алмұрт тосабын салдым. Сіздер өз қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Енді бетіне әдемілеп осы қамырды қойып шығамыз. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Әдемі көріну үшін мен бетіне мак сеуіп шықтым. Сіздер сеппей ақ қойсаңыздар да болады, өз еріктеріңізде. Енді 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Міне біздің пирог дайын болды, әдемі болып қызарып пісті. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет, сіздер де жасап көріңіздер.